Ассалаумағалейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Ақынның қоғамдағы ролі қандай? Ол тек бір ғана өнердің өкілі ме, жоқ әлде тұтас қоғамға қозғау салатын тұлға ма? Бұны біз бірге білетін боламыз. Сонымен бүгін бізде студияда қонақта Қазақстанның халық ақыны Қонысбай Әбіл. Қонысбай аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сөз басында халық ақын деп айтып қалдық. Жалпы осы Қазақтың арғы-бергі тарихында ресми халық ақын атағын алған өзі санаулы ғана адамдар. Соның Әсия апамыз, Әселхан апайды білеміз, соның бірегейі өзіңізсіз. Қайтадан айтыстың өрлеу дәуірінде берілгені барша халықты қуантады. Десе де сол уақытта да Әзімбек жан күйіп болды. Ерік Асқаров сияқты жүйріктер сіздермен қатар үзеңгілес келе жатты. Осылардың ішінде таңдау бір санаулы адамдарға түсуінің қандай себебі бар? Осы жайлы тоқтап айтып кетсеңіз. Енді оның мынандай себебі бар деп мен айта алмаймын. Өйткен себебі өзім білмеймін де. Ол табан астынан ойламаған жерден шешілген дүние. Сосын екінші бас ашық бір дүние. Мен ешкімге бір өтініш салып, осындай бір атақ берейін деп жатыр екен, соған қолтығымнан демеп жіберсеңіз қайтеді деп айтып көрген жоқпын. Ал енді басқа жағынан айтатын болсақ, дәл осы әңгіме шығып айтысты көтеріп жатырмыз. Енді осы айтысқа еңбегі сіңген жаңа айтыстың туын көтеріп жүрген адамдардың ішінен құрмет көрсетіледі екен біреулерге деген әңгіме естілді. Содан бір күні кешке телевизор қарап отырсам, Жүрсін Ерманов кімнен, Мырзатай Жолдасбеков ағамыздан интервью алып отыр. Сол кезде келіп сол жүкең айтты. Осындай осындай Мырзатайға мынау Қонысбай бар, Әселхан бар, Әсия бар. Осындай айтыскерлерге бүгінгі айтыстың көшінің басында тұрған. Бірақ көтермелеу жасап жіберсе артық болмас еді деген кезде жарайды. Ол ойыңыз дұрыс, оны біз ескереміз деп сөйіп, Мырзекең сөйледі. Сосын ертесіне таңертең жүкеңе звондадым. Жүкең, ассалаумағалейкум, әлейкумассалам деп сөйлесіп отырмыз. Сосын айттым, осындай кеше интервьюіңізді көрдім Мырзатай ағаменен. Соған рахмет айтайын деп звондап отырмын деп. Сөйдеп едім, сен рахмет айту ғой үлгіресің. Мен бұл жай дүние емес, айтыла салған дүние емес. Бұл шын қолға алынып жатыр. Сондықтан бір жақсылық болып қалар. Қаперлеріңде жүрсін. Сосын ана құжаттарыңды өткізе беріңдер, керек құжаттарды уақыт өткізбей деп сөйдеді. Сосын мен айттым, жүке, рахмет көңіліңізге. Ал бірақ енді мен қазір Қостанай облысына қараймыз біз. Торғай тарап кетті ол кезде. 90-шы жылғы, 80-шы жыл Торғай тарап кетіп, 90-ның аяғында қайта ашылған. Сол кезде әлі ашылмай тұрған кезі, сосын айттым, енді өзіңіз ойлаңыз, бір облыстан екі адам бір жарлықпенен не алды деген, халық ақын деген. Ол мүмкін емес шаруа ғой, сондықтан енді мен облысым жоқ, оны кімнен көремін? Тағдырымнан көремін, өзімнің жолымның ауырлығынан көремін, онда тұрғыш деген. Сондықтан осыған да мен қанағат тұтып жатырмын, рахмет дедім де, әңгіме сонымен тәмам болды. Енді сонда үш күн наурыздың айтысы өткен 90-шы жылы, мына республика сарайында. Сонда үш күн айтыс болған кезде екінші күні кешігіңкіреп басталды айтыс. Сосын мен ақындарды шақырған кезде сол жүгіріп ана сахнаға шыққан ақындармен бірге төрге шығып кеттім. Солармен қатар тұрмыз. Енді бір кезде қарасам, ана бұрышта шымылдық қоранып екі үш адам тұр. Біреуі Жүрсін, біреуі Мырзатай аға, біреуі Әселхан. Содан кейін барып маған бүйтіп қолменен, біреуі Әсия, Әселхан келе алған жоқ жол. Семья жағдайына байланысты, отбасы жағдайына байланысты. Содан кейін барып мені шақырып тұр екен. Содан мен айналып ана адамдардың арасымен, шымылдықтың арасымен барып жандарына не қылдым, бірге шығамыз деп бар айтқан сөз. Сосын менің де жүрегім лүп ете қалды енді. Ай, бір жақсылық болайын тұр осы айтқанды. Бірақ мінекей имандай шыным, қалай. Онда менің ойлағаным, ойладым, бір әлі қазақ сыртының мәдениетіне еңбек сіңген қызметкер деген бір атақтар болды ғой. Сондай атақтар беріп жүретін шығар. Өйткен себебі кім айтқандай, шықтасам түсімде жоқ. Не ғой, әлгі құжат дайындаған жоқпын. Сосын және сөйтіп жатқан кезде, сосын не қылды? Бір кезде кім ағамыз, Мырзатай ағамыз микрофонды алды. Осындай құрметті халайық, жолаушының кешіккенінен сүйіндіген деп, жаңағы біздің кешігіп жатқан себебіміз бар деп, жаңағы жарлықты оқып, халық деген осы бүкіл сарайды басына көтеріп қолшапалақтап, сөйтіп жаңағы осы оқиға осылай орын алды. Келесі ойымызды әрі қарай өрбітсек, енді сіз тек халық ақыны немесе айтыс ақыны ретінде ғана емес, сонымен қатар әр жылдары республикалық басылымдарда, бұқаралық ақпарат құралдарында өнімді еңбек еткен тәжірибелі журналист ретінде білеміз. Енді қазіргі журналистиканың ахуалы қалай, тіпті қазір телевизор теледидармен
терезеден көргеннің ешқандай айырмашылығы жоқ сияқты. Бір халықты осы ақпаратты халыққа жеткізуде бір сауатты сүзгіге зәру сияқтымыз. Тіпті ережесі жекпе-жек дегенде де өзінің белгілі бір ережелері болады ғой. Қазір енді бір рейтинг қоямыз деп осы көк жәшігімізді қоқыс жәшігіне айналдырып алып атқан жоқпыз ба? Осыған журналист ретінде өзіңіздің қалай ойыңыз? Әрине, бұл бәрімізде сол осы әлгі Google-дің шейнелінен шыққан біз дегенде осы Қазгудың Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультеті әлі осы уақытқа дейін беделінен нұсқан келген жоқ, әлі дүрілдеп тұр. Осы кадрлардың сапалы кадрлар дайындап жатқан осы үлкен қара шаңырақ осы біздің журналистика факультеті. Сол журналистика факультетін бітіріп шықтық. Ал енді мен осы өзім журналист болғандықтан осы өзіміздің салада жұмыс істеп және ең төменгі басқыштан бастап ең жоғарғы басқышы корректордан бастап редакторға дейінгі бүкіл басқышты басып өткен жігітпін. Сондықтан оның кухнясы да барлығыдан маған таныс. Сондықтан олар туралы, журналистика туралы, газет журнал туралы, не болмаса теледидар туралы бір сыни сөз ескертулер айтылып қалса, оған елеңете қаламыз, өйткені жанымыз ашиды, жақсы болса екен деген мағынада. Мен өзім телевидениеде де, телерадио компания дейтін өзде облыстық, онда да төраға болып жұмыс істедім. Облыстық газеттің орынбасары болдым газеттің редакторына, одан қалалық газеттің редакторы болдым. Соның барлығынан басқыштан өттім. Енді менің журналистикаға айтатындай өте үлкен нем жоқ, тағатын айыбым жоқ, бірақ менің бірақ өтінішім бар. Өзіміздің кәдім қаламыстап жүрген інілерімізбенен қарындастарымызға. Сол өздерінің кемшілігі болса соны мойындаса екен. Содан қорытынды шығаруға ұмтылса екен. Ал кейде қарап тұрсаң, сосын әлгі қазақ журналистикасы, орыс журналистикасы деген терминдер пайда болды. Қазақ журналистикасы әлсіз деп айтады. Мүмкін әлсіз деп айтса, оның да кейбір жерінде мысалы менталитетке қатысты. Рас шығар. Менталитетке қатысты ол біздің журналистердің де кінәсі емес. Әсіресе мен радиода істейтін, телевидениеде істейтін журналистерді адам айтып жүгіріп жүреді. Сөйлейтін адам таппай жүреді. Сөйлейтін адам тапса, ол кәдімгі шырайын шығарып айта алмайтын, өзінің ойын жеткізе алмайтын адамдар. Ал енді мынау орыс нелерді оқырмандардың не болмаса көрерменді айтатын болсақ, мойындау керек қой, олардың әлі тракторисі де, машинаның жүргізушісі де, қарапайым жұмыстаушы суырылып ала жөнеледі, оспаралмен айтып, сондықтан ол бұларға баға берсек, біз журналистің еңбегіне жаңа өзінің қалың халықпен байланысында солардың алдындағы беделіне береміз. Сосын рейтинг деген шықты қазір. Рейтингті мен өзім жаңағы әлгі телевидение басқарып тұрған кезде бізде телецентр деген болды, телеорталық облыстарда. Сол телецентр арқылы неге жібереді? Эфирді аудандарға жібереді. Аудандардан сапқоздарға да барады керек болса. Соны жалғайды, сонда өзі оларды көрсетіп тұрады көрсеткіштері. Мынандай немен пайызбен қамтылды, телевидениемен мынандай пайыз қамтылды облыстың деп. Оны біз рейтинг дейтінбіз кәдімгі. Аяқ жеткен жер ғой, қол жеткен жер телевидение. Ал қазіргі кезде мысалы біреу хабарды көріп отыр деп айтайық. Соны оны келді, ойбай мына күйін өтіп бара жатыр деп мысалы ана жақтың хабары өтіп бара жатыр деп ауыстырды. Ал сонда оны кім бақылап отыр күндісіне соны ауыстырып қайтадан қосқан пайызын шығарып есептеп. Сондықтан кішкене бір дүдәмел жерлері бар осындай. Ал енді сондықтан әсіресе мына тележурналистер бізде кейінеректеу, ол кешеуілдеп дамыған емес, өзі кенже бала сияқты кейінеректеу келіп табалдырға аттағаннан кейін сол жылдарын әлі қуып жете алмай жатқан жағдайы бар шығар. Әйтпесе өте жақсы хабарлар бәрінен бұрын ең бірінші техникасын меңгеру бұл телевидение. Қазір байқайсыз ба, біздің өзіміздің республикалық телевидениені қарап отырсаңыз, менің сапасы хабардың берілуі, техникалық жағынан көркемделуі, оны жарықпенен қамтамасыз етілуі сол жағынан қараған кезде ешкімнің кем емес. Енді тек қана осы журналистер сол несін рухани жетілу үстінде болса дейсіз ғой. Соны сақтап жүрсе, сол жарысып жүрсе, қарап жүрсе, сол жерде ұпай жібермей жүрсе жарады. Шығармашылық жағыңызға қарай ойыссақ, бағдарламаның аты сүбелі сөз болғаннан кейін шығармашылық адамы ретінде тек қана жаңада айттық, осы журналист қана емес, ақын ғана емес, сонымен қатар еңбектеріңіз шықты қаншама. Сол еңбектеріңізді біз бақылап қарап отырғанда сол басымдық бағыты сол сатиралық шығармаларға, жаңа Қонысбайдың қалжыңдары болсын, ішінде Алан Қасар әр жылдары шыққан 77-нің жігіттері болсын, көпшілігі осы сатира жанрында екен.
енді сіздің табан астында айтатын тап бермей әзілдерге жүйрік екеніңізді білеміз, аға. Бірақ басқа да осы ойлы салиқалы дүниелер жазуға жүрексінесіз бе, әлде осы бағытыңыз осылай ма? Жоқ, жүрексінбеймін мен. Мен жүрексінбеймін. Мен егер мынау айтысқа араласып кетпегенімде, айтысқа араласып кетпегенімде, онда сатираның сардары көшінің ішінде болып, бір сардар болып жүрер едім. Және тіпті өзімді өзім көтермеген емес, қалың ортаның ішінен емес, суырылып шығуға да мен кішкене нем бар еді, қабілетім бар еді. Ол жөнінде негізінде қаладым деп мен ойлаймын. Мектепте оқып жүрген кезімде жазған сатиралық өлеңдерім республикалық сүзеген сөздердің шошаласына, қазақ әдебиетіндегі қожна сұрғыр жындарына бәріне шығып жүрді. Сондықтан одан мысалы 7-ші сыныпта оқып жүрген кезімде 4-5 өлеңімді Ара журналына жіберіп едім. Ара журналы өлеңді ала салып 7-ші сыныпта оқитын баланың өлеңін фотоменен алғы сөзді жазып тұрып кәдімгі араның қонаққа кәдесіне берді. Ол деген үлкен дәреже 7-ші сыныптың оқушысына. Сөйтіп соныменен жаңағы өзгерттік. Соны енді сол кездегі кейіннен менің бастау деген неменен сериямен кітабым шықты, сықақ өлеңдер. Сол сықақ өлеңдер, сонда шыққан сықақ өлеңдердің 80% одан да көп болуы мүмкін, мектепте жүріп, мектеп қабырғасында жүріп жазған өлеңдерім. Сондықтан мен ең бірінші сатирик болып бастадым. Сол сатирамен кете беруім керек. Ал енді айтысқа мен ойламаған жерден келдім. Сол ойламаған жерден келгенім, сол аудандық газетке келіп жұмыс істеп жүрдім. Сонда Қайырбек Алматы деген идеологиялық хатшы болды, бір кісі ағамыз, марқұм, жатқан жері жарық болсын. Сол кісі мені кәдімгі осы тізеге салып отырып айтысқа қосты. Мен соншама бездіріп, ойбай, мынау халықтың үмітін ақтап жерге қарап қаласыздар ма деп қорқам, мен жүрексінем, басқа біреуді қосайықшы деп жалынғаныма қарамай, өлең айтасың, әнді де шығарасың, домбыра тартасың, дауысың бар, суырып салмалығың бар, енді сен бармағанды мен барады дейсің бе деп қолыма домбырамды қолтықтатып қоя берді. Әбіл содан сол кісінің несіменен, батасыменен араласып кеттім. Сондықтан айтысқа түсіп кеттім де, енді барлық нені жанрды қамти алмайсың. Енді мен прозада жазғым келді. Проза жаздым да, екі повестім бар, әңгімелерім бар проза қаншама жазған. Енді әзіл дегеннен шығады, бұл сұрақты қойып отқан себебіміз сатираның өзі негізі қолдана білсе үлкен қару. Кезінде түркі сықақшысы Әзиз Несендердің кезінде бастау алған, одан кейін Осман хан ағамыздың тұсында үлкен саяси қаруға Асқар Тоқмағамбетовтер болды. Кеңес үкіметінің тұсында енді жемқорлықты болсын, әртүрлі қоғамдағы қателіктерді сынау, осы фельетондармен сынау үлкен бір дәстүр болды, және бұл авторлар өте құрметке ие болды. Енді қазіргі уақыт қалып қарасақ, сіздің көзіңізбен жалпы енді қазіргі сатира турасында қандай ойдасыз, қандай баға бересіз? Ол бұрынғы кезде сапасы деген өте керемет болатын да, ол көп деген сүзгіден өтетін, және мынау жаңағы Оспан хан Әубәкіров бастаған керемет нағыз жаты батырлар, нағыз сайқымазақтан Сейіткен Жақметов шықты Торғайдан, соның Үмбетбай Уайдин шықты, оның барлығын қатпас қапшыптар шықты. Соның барлығын анық баяғыда кімнің Оспан хан Әубәкіровтің бір мерейтойында мақала жазылды. Сонда кімнің Әзиз Несиннің Алматыдағы інісі деп тақырып қойылған, сол әлі есімде қалыпты мен. Сол Әзиз Несиндерді аударған аудармасы, мысалы мен өзім орысшасымен салыстырып оқыдым, түрікше білмеймін ғой, ана орысша аудармадан озып тұр, басып биік тұр. Тіпті енді мысалы Лао Ше деген Қытайдың керемет сатирлігі бар, оның Мысықтар шаһарында дейтін романы бар. Сол Мысықтар шаһарында Оспан хан аударды қазақшаға, керемет ол да сондай. Сондықтан мінекей сол кезде сатираның мазмұны да дәрежесі де өте жақсы болды. Ал қазіргі кезде мынау театрлар бар ғой, күлкі театрлар, соны қарап отырсаң, мен кейде үйдегілерге айтамын, сендер қарап отырыңдар да, мен мүмкін байқамай шығармын, айтыңдаршы, бір сатиралық сөз естісеңдер маған айтыңдаршы, мен жазып алайын. Кәдімгі жай қарапайым осындай екеуміздің сөйлесіп отырған сөзіміз бар ғой, соны мен күлдіре алмайды, өйткені себебі оның ішінде сатира жоқ ешқандай. Сосын не істейді? Содан кейін барып әйелге сақал тақтырып шығарады, мұрты бар әйел шығарады, кемпір шалдарды мәзақ қылады. Соныменен сондай қимылменен, елсі қимылменен, сондай жаңағындай арзан сөздерменен солардың күлдіреміз деп ойлайды. Ол күлгінің ауылы алыста. Сондықтан да бірінші, ең бірінші сөз болған қашанда, сондықтан сатираның ең бірінші кімді күлдірсең де сөзбен күлдіру керек. Ал оқыс қимылмен, одағай қимылмен, шетелдің арзан
кинолар болады, тортта келіп бетіне жаға салатын, суға түсіп кететін, шалбарынан шықырылып кететін, сосын бәріп күлетін. Сондықтан да кейін кезде сатирамыздың арзандап бара жатқандығы сонда. Бұдан шығатын бір қандай да бір тетіктер бар ма? Мысалы, бұдан шығатын тетіктер қаншада кадрлар шешеттеп Сталин айтпақшы. Дайындау керек қой, сатирліктердің толқын дайындау. Жаңа айтып отырмын, мен сонда жалғыз шыққан жоқпын, жалғыз қарап алып. Мен Марат Нұрқалиевті жұрттың бәрі біледі. 33 жасында қайтыс болып кеткен. Аязбек Сәбденов деген жігіт болды біздің қатарымыз. Ол да сықақ жазады. Сол бәріміз осы мектепте оқып жүріп қатар шығып жүрдік газет журналға. Соларды көру керек еді, соларды жинақтау керек еді. Сосын барып ана сатира несі бар ғой, бөлімі Жазушылар одағында. Соған сондай бар. Солар мысалы келіп жаңағындай конкурстарды жиілетіп, конкурстардың өзі көтермелеуі де керек қой, әркімге сыйақысын беріп, арқасынан қағып, қолын қысып. Айтыс ақындарының ардагерісіз, халық ақынысыз, сын көзбен қарағанда қазіргі айтысқа қандай баға бересіз? Байланыс, екі ортадағы байланыс қалай? Осы туралы айтып берсеңіз. Енді әрине, ол әрбір толқынның бір-бірінен айырмашылығы болады қашанда. Сосын әрбір кезеңде көзқарастарда әрқилы болады. Былай қарап тұрсақ, қай салада тек айтыс деген емес, басқа өнердің саласы болсын, басқа бір белгілі кәсіптердің саласы болсын, сонда да сол үлкен жас үлкен адамдар, еңбек ардагерлері біз секілді, келе осы кейінгі толқынға көңілдері толмай жатады. Мін тағып сын тауып, ол дұрыс емес деп мен есептеймін. Өйткен себебі өзі жұмыс істемеген адам кемшілікті жібермейді дейді ғой. Сосын оларды тәрбиелеуге тырысу керек, қанаттандыруға тырысу керек. Сондықтан да мысалы менің айтарым, біз осы айтысты қайтадан тірілтуге қолымыздан келгенше бар күш жігерімізді жұмсадық қой. Ол еңбегіміз елеусізде қалған жоқ, айтып өттік. Сондықтан да енді соның басты сұрақ бұл жерде сол өткендегі біздің толқынымыз кезіндегі, біздің кезеңіміздегі айтыс пен қазіргі айтыстың қандай айырмашылығы бар, қандай жақсылығы бар, қандай кемшілігі бар. Өзі үлкендердің кейінгі ақындарға көңілі толмауы заңды құбылыс. Мысалы, анау күлтегінде осы мың жылдар бұрынғы қабылған тастардың өзінде қазіргі жастар бұзылып барады деген сөздер бар екен. Қауіп айтады ғой. Иә, мыңдар өтіп келе жатыр, мың жылдар өтіп келе жатыр. Осы заңды құбылыс дей тұрғанмен сіздің өз айтарыңыз бар қазіргі айтыс туралы, пікіріңізді білсек осы туралы. Көкен Шәкеев, Манап Көкеевті көзіміз көрді. Бірге дәмдес болдық, дидарлас болдық, дастарқандас болдық. Сол кісілерді кәдімгі қазақтың қалып еді. Біздің естуімізше елде жатып естігеніміз. Мәкен осы ана не бар ғой әлгі балшықпен емдейтін сіздерді жаңа құрған. Сол жерге жазда күйгізіп жатады дейді демалып. Сол жерге ана емделуге келген өнер адамдар болсын, елге белгілі адамдар болсын, азаматтар болсын, соларды алып келіп өзіне қонақ қылып мәжілістер жасайды екен. Соған ол деген кәдімгі баяғыдан келе жатқан қазақтың дәстүр салты. Сол енді ал енді Көкен Шәкеевті өзіміз көзімізбен көрдік. Қолында таяғы бар, сол таяқпен ашады ана несін тоңазытқышын. Өзі бір жақсы люкс нөмірді алады да сонда жатады. Сосын бізді жинап алады. Сосын жаңағына ашып алады да айтады, қарап жіберіңдерші ана ішінде біздің үйдегі әжелеріңнің бір сарқыты болуға тиісті еді. Қарасаң жал жаясы, қазы қартасы бәрі сол жерде тұрады. Сосын таң атқанша думан құрадымыз. Мінекей осы дәстүр біздің кезімізде болды. Бүгін біздің студиямызға келіп Қонысбай аға, арнайы өзіңіздің қоғам туралы, бұқаралық ақпарат туралы, шығармашылық туралы ой бөліскеніңізге үлкен алғысымыз бар. Алдағы уақытта да сіздің осы салихалы сұхбатыңыз талай адамға ой салатыны белгілі. Аз ғана сұхбаттан көп пайда таптық деп ойлаймыз. Үлкен алғыс, шығармашылық табыс тілейміз. Ардақты ағайындар, біз осы жерден сүбелі сөз бағдарламасын тәмамдаймыз. Ел жұрт аман, бауырымыз бүтін болсын.